әуе киносын көруден жалықпаймыз. Білесіздер ме? Кино, мен өзімнің пікірімді айтайын. Біз үйге барған кезде бала шағамызбен отырып талқыладық. Әсіресе Айару қызым анады, оның бөлек бір әлемі бар, өзінің бір басқаша ол, біз басқа балаларға қарағанда. Ойын әдеп айтқан мен жеткізе алмауы мүмкін. Менің ойым, біздің қазақ киносында үлкен жаңалығымен келген кино. Мен өзім өмір мен өлім деген тақырыптағы кинолар жақсы көремін өзім. Не деген кинолар бар ғой, шетелдің, душа деген кинолар бар ғой. Кәдімгі ойланып қаласың. Адам деген вечный емес қой. Сондықтан да максимально бұл өмірде өмір сүргенде Алла тағала сені өмірге әкелді, оның өзі үлкен бақ. Сол өмірді сапалы өткіз, күнә жасама деген тақырып. Ана жаққа барғанда жауап бересің ғой, деген нәрсесі, мама деген шұғырлап кетті. Жан сол, қуаныштымын. Сен шаршамаш кино түсіре бер.